Қаламызда екінші топтағы мүгедек үй-күйсіз қайыр сұрап жүр. Мүмкіндігі шектеулі жан 2005 жылдан Жаңарқа ауданында баспана кезегіне тіркелгендігін айтады. Алайда ол құжаттары жоғалып кетіп, 2010 жылы құжаттарын қайта жинап тапсыруға мәжбүр болған. Барар жері болмағандықтан бүгінде Жанат Бейсенбеков қаламыздағы мешіт маңын жағалап қайыр сұрауда. Жанаттың айтуынша және анықтамасында көрсетілгендей басында ісігі бар қант диабеті, жүрегі және қалқанша без аурулар бойынша дәрігерге тіркелген. Өткен жылдары облыстық құзырлы органдарға барғанымен олар көмектесеміз деп жылы жауып шығарып салыпты. Содан бері ешқандай хабар болмаған. Бейсенбек 2005 жылы Жаңарқа ауданына үй кезегіне тіркелген. Алайда ол құжаттары жоғалып кетіп, 2010 жылы қайта жинап өткізеді. Алғашқы өткізген құжаттары сақталмай қалыпты. 2005-тегі құжатты жоқ жүргенде 2005-ті шайдаптың қолы тұр. Маған көмек ретінде берген бір 10 мың теңге ақшасы болатын. Соның құжатын несі бар? Бұл соғаған қағаз. Сонымен бірге өткізген қағаз ғой, бірақ дінде. Ал шайдаптың қағазы жоқ. Копиясын ол кезде бүйтіп қағаз бермейтін. Қазір ғой, соның бәрін береді өзіне. Екінші топтағы мүгедек Қарағандыда танысының үйін уақытша жалдап тұрып жатыр. Өзінің айтуынша үй иесі қайырымды жан. Кейде ауруханада жатқанда дәрі-дәрмегіне ақшасы жетпей қалса пәтердің ақысын төлей алмай қалады. Үй иесі қиын жағдайда кешіріммен қарайды екен. 2 жылдан астам уақыттан бері осы үйде тұрады. Баспана болса қала жақсы. Ауылда дәрігер жоқ. Ауырып қалсам дәрігерге кім апарады дейді. Осы қай жерден әкім болса да маған бір көмек беріп үй берсе болды. Қазір үй берсе мен өз үйімде жатқым келеді. Пенсиям босқа кетіп жатыр квартираға. А мен пенсияның қызығын өзім көріп отырған жоқпын бір күні. Бірақ маған керегі қала, өйткені Жаңарқада аппарат ештеңе жоқ, мен сақ болады. А мен осы жақта алып қалсам любой больницаға апарып жатқызады. Негізінен мемлекеттік бағдарлама мен баспана 4 топпен беріледі. Бейсенбеков Жаңарқада әлеуметтік аз қамтылған отбасы санаты бойынша 83-ші болып кезекте тұр. Ал ол кезектен қашан жылжып келетінін Жанар түгілі аудандық салабашылардың өздері де айта алмайды. Себебі биыл 2 қабатты үй салынып, кезекте тұрған 16 отбасыға ғана үй берілмек. 2010 жылы 13-ші шілдеде тіркелген жалғыз басты. Санаты бойынша 83-ші тізімде тұр аз қамтылған отбасылар бойынша. Енді мен оны точно айта алмаймын. Үйді салатын әділ строительство бізге береді, бізге қалай тапсырады. Жоспарлар бар, иә. Мен беріледі деп мен айта алмаймын. Екінші топтағы мүгедек 37 мың теңге зейнетақы алады. Мешітке жұма демалыс күндері адам көп келетіндіктен сол жерден қайыр сұрап нәпақасын табады. Пәтер ақысын төлеуге зейнетақысы жетпегендіктен қайыр сұрап төлейді. Жаңабек Нарыф, Олжас Қаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.